Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Ақшта атыстан 10 адам ажал құштым, тағы 3 тұрғын жарақат алған. Рейтер агенттігінің хабарлауынша қайғылы оқиға Нью-Йорк штатының Баффало қаласындағы супермаркетте болған. Полиция оқ жаудырған 18 жастағы жігітті қамауға алды. Ол сауда орталығына мылтықпен кіріп жағалай оқ атқан. Сонда қантөгісті онлайн түсірген. Куәгерлер Қаскүнемнің бронды кеудеше кигенін айтады. Әзірге атыстың себебі белгісіз. Ресми мәлімет бойынша оқ тиген 13 адамның 11-і афроамерикалық. Қоғамға қатер төндіріп, ақ нәсілді адамның террористік әрекет арқылы үстемдікке ұмтылуын көріп отырмыз. Мұны өте қатаң жазалау керек. Дүкенге азық-түлік алуға келген қарапайым жұрт оққа ұшты. Бұдан асқан зұлымдық жоқ. Шри-Ланкада билікке қарсы жаппай шерулер басылар емес. Халық көшелерді бөгіп қарсылық танытып жатыр. Ал тағы бір наразы топ жаңа тағайындалған премьер-министр Ранил Викрамасинхе резиденциясының алдына жиналды. Олар бұрынғы үкімет басшысын жауапқа тартуды талап етіп жатыр. Экс-премьер қақтығыстардан кейін қызметінен кеткен болатын. Себебі сол наразылық кезінде 9 адам қаза тауып 300-ден аса кісі жараланды. Жалпы Шри-Ланкада халықтың бұлқынып жатқанына бір ай болды. Пандемиядан кейін елдің негізгі кіріс көзі туризм саласы тұралап қалды. Валюта қоры азайып, үкімет қарызға белшеден батты. Салдарынан жанармай, электроэнергиясы, азық-түлік пен дәрі-дәрмектің бағасы қымбаттады. Олардың қарны тоқ, ал біз ашпыз. Құдайдан басқа сенеріміз қалмады. Полиция мен саясаткерлерден қайыры жоқ. Сондықтан үкімет тиісті шаралар қабылдап, жанармай бағасын түсірмейінше шеруді жалғастыра береміз. Иранда азық-түлік бағасы күрт шарықтап кетті. Ақпарат құралдарының хабарлауынша елде өсімдік май, құс еті, жұмыртқа және сүт бірден 300%-ке қымбаттаған. Сарапшылар мәселені Украинадағы ахуалмен байланыстырып отыр. Қарулы қақтығыстың кесірінен азық-түлік жеткізуде іркіліс болып жатыр. Одан бөлек үкіметтің аса қажетті тауарларға субсидияларды алып тастауы жағдайды тіпті ушықтырып жіберген. Иран басшысы жақында ғана нан, дәрі-дәрмек пен жанармай бағасын өзгертпейтінін айтқан еді. Бірақ көп ұзамай нан бағасы 3 есе көтерілді. Елде азық-түлік тапшылығы пайда болды. Үндістанда аптапыстықтан құстар қырылды. Шөл қысқан құстар ұшып бара жатқан жерінен жерге құлап жатыр. Осыны байқаған еріктілер қанаттыларға барынша көмектесуде. Олар әлсіз құстарды жинап, жазылып кеткенше күтіп бағып жатыр. Соңғы бірнеше аптада мыңдаған құсқа көмек көрсетілген. Айта кетейік, Үндістанда соңғы айларда аптапыстық күшейіп, өзен көлдер тартылып жатыр. Аптапыстықтан құстың бәрі әлсіреп жатыр. Салдарынан су іше алмай, көктен құлайды. Адамдарды шама келгенше құстарға су беруге шақырып жатырмыз. Ел жаңалықтарымен жалғастырсақ. Маңғыстау облысында баспана құрылысында заң бұзушылыққа жол берген мердігерлерге 14 миллионнан астам теңге айыппұл салынды. Прокуратура келтірген мәліметтерге сүйенсек, кейбір тұрғын үй кешендерін салуды мемлекеттік сараптама нәтижесін күтпестен бастап кеткен. Тағы бірінің жобалық сметалық құжаттары болмай шықты. Құрылыс монтаж жұмыстарын рұқсатсыз жүргізіп жатқандары да анықталды. Жинақталған мәліметтер мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасына жолданған. Олар өз кезегінде құрылыс компанияларын айыппұл төлеуге міндеттеп отыр. Жеті тәулік ішінде төлеген жағдайда 50% қысқартылады. Қазіргі таңда соған байланысты 7 152 105 теңге айыппұл мемлекет кірісіне өндірілді. Ағымда кезеңде басқармамен 3 тексеру жұмыстары жүргізілді, 31 әкімшілік іс жасақталды. Яғни 5-еуі сот органдарына жолданды. Түркістан облысында түйе шаруашылығы өркендеп, тұрғындар өнім саудасын қыздырып жатыр. Бір ғана Арыс қаласында өндірілген шұбат пен қымыран еліміздің әр өңірінде үлкен сұранысқа ие. Осы мүмкіндікті ұтымды пайдаланғысы келген ғалымдар аймақта түйе сүтінен құрғақ ұнтақ шығаратын зауыт ашты. Әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан толықтырады. Бұл Дермене ауылдық округіне қарасты саналы елді мекені. Мұндағы тұрғындар түйенің бабын тауып, сүтін өңдеуді кәсіп етіп алған. Шаруашылықты игергендер тәулігіне 7000 литр шұбат пен қымыран өнімін саудалайды. Түркістан мен Шымкент тіпті Қарағанды қаласына да жөнелтіп жатыр.
Енді Мейрамкүл апа қымыранды үйде отырбақ сүт күйінде саудалайтын болды. Себебі өңірге келген кәсіпкермен келісім шарт жасасып, күніне тұрақты түрді 2000 литр түйе сүтін дайындап беруге уағдаласты. Тіпті кәсіпкер сүтті балғын күйінде сақтау үшін арнайы техниканы да орнатыпты. Бұған дейін тұрақты тұтынушысы болмағандықтан қалаға тасып сабылып жүретін. Бұған дейін біздер той жиындарға жаңағы заказ аламыз. Және өзіміздің өткізетін Шымкентте нүктелеріміз бар тұғын. Енді оларда кейде жағдайларына байланысты тоқтап тұрады. Сондықтан енді алда уақытта осы кәсіпкерлермен келісім шартқа отырдық. Аймақта түйе шаруашылығы жақсы дамыған. Сондықтан кәсіпкердің сұранысын өтеуге қорқыныш жоқ дейді мұндағылар. Ауыл арасы бірігіп қажетті көлемді жылдам толықтыра қояды. Арыс қаласында 5000 басқа жуық түйеміз бар. Оның 2500 басына жуығы аналық баса. Қазіргі таңда осы санал елді мекенде бізде түйе шаруашылығы жақсы дамыған. Ал қазіргі таңда олар жергілікті жердің инвестициясын өнімділігін арттырайық деп, қазір Арыс қаласына жинап, Арыс қаласына өткізіп жатыр. Ал шипалы өнімді құрғақ ұнтаққа айналдыру экспортқа мүмкіндік береді дейді кәсіпкерлер. Оның үстіне Германия мен Оңтүстік Кореяның тұтынушылары бұл өнімге қызығушылық танытып отыр екен. Осы саланы жылдар бойы жіті зерттеген ғалымдар инвестор тартып түйе сүтін терең өңдеуге мүмкіндік алды. Түйе сүті мысалы үшін жоғарғы температурада өңдегенді жақсы көрмейді жалпы. Біз осы проблеманы шешу мақсатында жалпы сүт өнімінің түйе сүтін өңдейтін технологиялық звеноға өзгерістер енгіздік. Ата кәсіпті әлемге танытқысы келгендер ұлттық сусынға сұраныстың көптігін айтады. Сондықтан құрамындағы дәрумендер мен минералдарды сақтап қалу үшін отандық ғалымдардың көмегіне жүгінген. Арыста ашылған өндіріс орны сублимациялық машинамен мембраналық қондырғы арқылы салқын температурада құрғақ ұнтақты шығаруға мүмкіндік береді. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, хабар 24. Ертіс өңірінің ғалымдары көшпенділердің дәстүрлі медицинасын жаңғыртпақ. Мамандардың айтуынша, облыста дәрілік шөптің түрі көп. Шипалы өсімдіктерді арнайы алқаптарда өсіріп, денсаулыққа пайдасы зор шикізат әзірлеуге болады. Ол үшін ресурстар жеткілікті. Ғалымдар көп жылға зерттеу нәтижесінде осындай байламға келді. Тақырыпты тілші толықтырады. Биология ғылымдарының кандидаты Виктор Камкин дәрілік өсімдіктерді зерттеумен айналысып келеді. Кешенді зерттеу нәтижесінде өсімдіктердің жүздеген түрін тапты. Басым бөлігі Баянауыл ұлттық паркінің аумағында кездеседі. Өкініштісі, медицинада бағалы өсімдіктердің әлеуеті толық пайдаланылмай отыр. Если у нас организовать... Біздің өңірде дәрілік өсімдіктерді алқаптарда өсіруге мүмкіндік мол. Шикізат пен өнім өз сұранысымызды өтей алады, тіпті экспорттық нарыққа шығуға да болады. Өсімдіктер кез келген ауруға қарсы тұра алады. Осылайша шетелдік препараттардан арыламыз. Пандемия кезінде қиналып қалдық қой. Айдана Камарова Турайғыров университетінің биологы, жас маман докторлық диссертациясын дәрілік өсімдіктерді зерттеуге арнаған. Қазір жартасты күрең оттың дәрілік қасиеттерін зерттеп жүр. Бұл өсімдік халық арасында Иван Шай атауымен белгілі. Бұл өсімдіктің биологиялық ерекшеліктерін зерттедік. Адамның иммунитетін көтеру, түрлі инфекцияларды алдын алуда көмегі зор. Әсіресе коронавирусты алдын алуға болады. Өсімдіктің жапырақтары мен сабақтарынан фитошай әзірленеді, ал өсіруде еш қиындық жоқ. Аймағымызда дәрілік өсімдік қоры жеткілікті. Алтай өңірінде кездеспейтін түрлері де бар. Алайда бізде тәжірибе жеткіліксіз. Ғалымдар өсімдіктердің тиімділігін анықтау мақсатында сынақ жүзінде 2,5 гектар жерге иваншай, оралдық мия және тобылғы өсімдіктерін еккен. Зерттеу оң нәтижесін көрсетті. Бұл өсімдіктердің емдік қасиеттері күшті. Түсі, иісі мен түрі жағымды. Фитошай түрінде ішуге болады. Құрамында улы заттар жоқ. Ғылыми зерттеу көрсеткендей, бұл өсімдіктер коронавирустық инфекцияны емдеуге тиімді. Сондықтан олардың популяциясын арттырып, шикізат әзірлеу қажет. Мамандардың айтуынша, Баянауыл өлкесіндегі өсімдіктерден фитошайлардың ұлттық брендін жасауға болады. Бастапқы бағыт осы. Кейін дәрілік өсімдіктер шаруашылығын өндірістік деңгейге көтеруге мүмкіндік бар. Ертіс өңірінің флорасы дертке дауа болатын өсімдіктерге бай. Қазіргі уақытта облыс аумағында 200-ге жуық дәрілік өсімдік түрі кездеседі. Мамандардың айтуынша, олардың 50-ден астамы дәрілік препараттарды жасауда қолданылады. Мәселен, қала аумағында көптеп кездесетін қайыңның өзі дәрілік өсімдіктер қатарына жатады. Оның жапырақтарынан бүйрек ауруына қарсы препараттар жасауға болады, ал шырыны адам ағзасына аса пайдалы.
Бұл шаруашылық оң жолға қойылса, топырақ эрозиясы мен егістік алқаптардың құнарыздануын алдын алуға болады. Сонымен қатар отандық туризмді дамытуға жол ашылады. Ақмарал Есімханова және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Маңғыстау облысында гидрогеолог мамандарды дайырлауға облыс әкімдігінен гранттар бөлінбек. Себебі өңірде ауызсу тапшы. Мәселені шешу үшін жерасты суы қорын анықтап, бақылау жүргізу керек дейді аймақтағы геологтар. Осыған байланысты мамандар облыста гидрогеологиялық су тапшылық, су шаруашылығы мекемесін құру туралы ұсыныс айтқан. Бұл мекеме өңірде магистральды құбыр тарту, суды тұшыту станцияларын тиімді орналастыру және су қорын анықтаумен айналысуы тиіс. Алайда онымен шұғылданатын гидрогеолог мамандар жоқ. 30 шақты студентті дайындасақ, маман студент болғанда, сол ең бірінші, сол Маңғыстау ауданына, Түпқараған ауданына 5-6 баладан грант бөлінсе деген ұсыныс айтқан. Ол бірақ оқуын бітіріп келгеннен кейін міндетті түрде жұмыс орнымен қамтылуы тиіс. Жұмыс тобы құрылып жатыр. Ең бірінші жерасты суларының санын жүргізеді, санақ. Сол жердің қай жерге су тартуға болады, ал жердің астында қанша қоры бар, оны қашанға шейін алуға болады, қай жерде ең болмағанда қай жерден су өтіп жатыр, сол шаруашылықтарды білу үшін де бізге маман қажет. Ақтаудың халқы 90% теңіздің суын тұшытып ішіп отырмыз. Атырауда жасыл ел жастар еңбек жасағына өтініш қабылдау басталды. Биыл 1800-ге жуық жасты жұмыспен қамту жоспарланған. Бюджеттен 138 миллион теңге бөлінді. Бұл жобаға жоғарғы оқу орындары мен техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының студенттері жұмыссыз жастар қатысады. Сондай-ақ биыл аудандардағы жастар да жұмыспен қамтылады. Олар көгалдандыру, абаттандыру және құрылыс жұмыстарына тартылады. Еңбек жасақтарына қатысатын жастар арнайы киіммен қамтамасыз етіледі жұмыс кезінде киетін. Бұл жұмыс мемлекеттік әлеумет тапсырыс шеңберінде 7 жарғы қоғамдық бірлестігімен ұйымдастырылуда. Қазіргі таңда Атырау жастары Инстаграм бетшесінде осы еңбек жасақтарына өтінімдер қатысуға өтінімдер қабылдануда. Негізгі мақсаты осы жастардың маусымдық болса да жұмыспен қамтылуына ықпал ету. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпарат барына қосылу болсын.